Президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгін шұғыл әрекеттер штабының отырысын өткізді. Қазір бірнеше аймақта блок бекеттер орнатылып, ұлттық қауіпсіздік шарт ұйымына мүше мемлекеттердің біріккен бітімгерлік күштеріне бірнеше стратегиялық нысанды күзету тапсырылған. Ал күштік құрылымдар елді мекендерді террористерден тазалау жұмыстарын жалғастырып жатыр. Лаңкестердің орналасқан жерін анықтау, ұстау, оларға қатысты құжаттар мен мәліметтерді жинау және тиісті сараптама жасау жөнінде шұғыл шаралар атқарылуда. Жиында еліміздің барлық өңірлерінде ахуалдың тұрақталғанын айтылды. Жағдайдың бақылауға алынғаны және құқық қорғау органдары, әкімшілік ғимараттардың бәрі лаңкестерден тазартылған. Коммуналдық және тіршілікке қажетті басқа да нысандар қалпына келтіріліп жатыр. Отырыс барысында мемлекет басшысы тәртіпсіздік кесірінен келген шығындарды қалпына келтіру үшін үкіметтік комиссия құрып тапсырды.